Шымкентте кезекті жол апаты қаладан шыға бер жолдың үстінде болды. Қазығұрт шағын ауданына баратын жолда Колыстағы жерасты өткелінен асқан жерде 5 көлік соғысып қалған. Мерседес, Нексия және 3 Фольксваген көліктері. Жүргізушілердің айтуынша, барлығы бір бағытта Шымкенттің сыртына қарай шығып бара жатқан, сөйтіп ең алда келе жатқан Opel көлігі кенет тоқтай қалыпты. Мұны күтпеген арттағы көліктер тоқтай алмай бірін-бірі келіп соққан. Абырой болғанда бұл жол апатының кесірінен жүргізушілер мен жолаушылардың ешқайсысы жарақат алған жоқ. Көліктерге аздаған материалдық шығын келді. Жүргізушілердің айтуынша, ең алда келе жатқан Opel көлігі жолдан кенет шыққан терең шұңқырдың алдына тоқтатты. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтау үстінде. Таяуда облыстық төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Ынтымақ шағын ауданының тұрғындары хабарласып көмек сұрайды. Осындағы тұрғындарының бірінің сиыры терең шұңқырға құлап кеткен. Абырой болғанда үй жануары аман екен. Шұңқыр терең болғандықтан малдың иелері сиырын өздері шығара алмаған. Оларға келіп көмектескен құтқарушылар альпинистік құрал жабдықтың көмегімен ірі қараны сыртқа алып шықты. Жануардың аман екенін көрген үй иесі құтқарушыларға алғысын айтты. Жаз айының соңы жақындап қалса да, оңтүстікте күн райының ыстықтығына байланысты шомылу маусымы әзір аяқталар түрі жоқ. Бұған қоса өрт қауіпсіздігі де бар. Сондықтан құтқарушылар халыққа түсіндіру жұмысын жалғастыруда. Осындай іс-шараның бірі Ордабасы ауданында өтті. Аудандық төтенше жағдай бөлімінің қызметкерлері мекемелер мен базар, жергілікті мектептерді аралап, су және өрт қауіпсіздігі бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Тұрғындарға суда шомылғанда және өрт болғанда қандай әрекет істеу жайлы көрсетілген арнайы қағаздар таратылды. Құтқарушылардың айтуынша, от пен судың қауіпі бір, сондықтан кез келген жерде сақтық шараларын қолданған абзал. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.